Соңғы жылдары елімізде заңды кәсіпкерлер саны күрт өсіп отырғаны белгілі. Сол себептен кәсіпкерлер құқығын қорғау, кәсіп ашу жөнінде толық ақпарат беру мәселесі өткір тұрды. Осы бағытта Атамекен кәсіпкерлер палатасының белсенділігі арқасында және президенттің ұсынысымен орта және шағын кәсіпкерлерді қолдау шаралары күшейтілді. Кәсіпкерлер палатасы әр облыс және аудан орталықтарында құрылып белсенді жұмыс атқаруда. Қазанның 28-ші жұлдызында Түркістан қаласы Атамекен кәсіпкерлер палатасының 2016 жылғы ашық есеп беру жиналысы өтті. Жиналысқа мекеме басшылары, облыс депутаттары, колледж басшылары, қала прокурорының орынбасары, Оңтүстік Қазақстан кәсіпкерлер палатасының директоры қатысты. Өздеріңіз білесіздер, енді киелі Түркістан қаласына келіп отырмыз. Біз қазір таңда мақсатымыз әрбір ауданды жылына 2-3 рет айналып осы кәсіпкерлермен кездесеміз. Сіздерге қазір таңда мен 3-ші рет, 4-ші рет келіп отырмын. Осыдан бір жыл бұрын осы облыс деңгейге келдік. Енді осы елдің азаматымыз, барлық сала бойынша 2010-дан бері осы сала бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Әкімшілікте де істедік, мына СПК дедік, әлеуметтік кәсіпкерлік палатасында да істедік, мына өзімізде, өздеріңіз білесіздер, кәсіпкерлік қызмет көрсету орталығында бастама болған сол бір команданың бір мүшесі болдық, соның орынбасары болдық. Осы кәсіпкерлік палатасынан бері, осы 3 жыл құрылғаннан бері сол салада жұмыс жасаймыз. Біз барлық проблемаларды осы мәселе бойынша хабарым бар. Әрдайым осы кәсіпкерлер палатасымен тығыз жұмыс жасап жатқан жағдайымыз бар. Енді мынау Түркістан елінде 9 жылдың тұрағында орналасқан, жаңағы айтқан ауыл шаруашылығы мен өнеркәсібі қатар дамыған қала болып есептеледі. Жалпы бұл өте жақсы кәсіпкерлікті соны қолдауға, соны дамытуға қолайлы аймақ. Өйткені бізде міне қаламыздың ортасынан темір жол өтеді, жанымызда мынау батыс Қытай, батыс Еуропа осындай үлкен автожол өтіп жатыр. Сондықтан да бұл мәселеде бізде өте ыңғайлы аймақ болып есептеледі. Енді жалпы бізде қаламызда әрдайым айтылады, бізде осы 82 миллиардтың төңірегінде жалпы ішкі өнім өндірілетін болса, соның бізде жылда сол 2 жылдың төңірегінде 30-35% төңірегінде соның ауыл шаруашылығы өнімі, соның қаланың өндірілетін жалпы ішкі өнімдегі ауыл шаруашылығының үлесі 34-35% құрайды. Ал енді біз мына қала деп басқа аудандармен салыстыруға болмайды. Түркістан қаласы бұл қала, сондықтан да өнеркәсіп бұл ауыл шаруашылығын артып түспесе кемуі керек. Алайда біз өкінішке орай осы мәселеде төменде болып жатқан жағдай бар, оның барлықтарын білесіздер. Сол жылда сол 11-12 миллиардтың теңгелік төңірегінде жалпы ішкі өнім құрайдыдағы жалпы қаланың үлесіндегі үлесі өнеркәсіптің сол 13-14% құрайды. Сондықтан да біз жаңағы айттық, өте соны жаңағы қолайлы аймақ деп. Сондықтан да сол 2014 жылына Балтакөл автотрассының бойынан 40 гектар жер бөлінген, индустриалды аймақ үшін облыста алғашқылардың бірі болып, сол жерде 847 миллион теңгеге соған бүкіл инфрақұрылым жүргізген, ол жерге бүкіл жаңағы газы бар, светі бар, суы бар, автожолы бар, темір жолы бар, бүкіл жағдай жасалған кәсіпкерлерге. Қазіргі таңда ол жерге тағы да қосымша өткенде сол газ бұл кезде әлі қамтылмаған еді. Содан кейін темір жолдың бір бөлшектері қалған, соған сәйкес биыл тағы да қосымша ол жерге 174 миллион теңге бөлініп, қазір толық сол газдандыру мәселесі және темір жол мәселесі қазір жеңімпаз анықталып оңында құрылысы жүріп жатыр. Бұл жерде бүгінгі таңға жалпы 7 миллиард 991 құны теңгені құрайтын 14 жоба орналасқан. Қазіргі таңға ол егер осы 14 жоба толық 2018 жылы соңына дейін бізге іске асатын болса, ол жерде яғни жаңағы айтқан біз жалпы өнеркәсіп саласында 12 миллиард теңгенің ғана өнімін өндіріп жүрсек, сол индустриалды аймақтың өзінде егер 18 жылдың соңына дейін толық жобалар іске асқанда 20 миллиард теңгенің өнімін өндіруге мүмкіндігіміз бар. Қой жұмыс жасау керек. Былай айтқанда сіздерге өзіміздің қазақи тілімізге айтқанда сіздердің жұмыс қызметтеріңізге заңсыз тексеруді тыйдыратын біз кепілміз сіздерге. Гарант біз прокуратурамыз айтып жатамыз сізге. Айтыңыздаршы, қайсыңыз осы келіп бір бізден бір шағымдандыңыздар,
қазір болмаса кейіннен соңына сұрақ жауап болады деп жатыр. Соған дайындалыңыздар. Егер де болып жатса, бұл жерде қоя алмасаңыздар, өтініш біздің прокуратураға келіңіздер. Біздің саламыз осы, қазіргі ең алда қойған мақсатымызды осы қоян-қолтық жасап жатқан жұмысымыз кәсіпкерлерді қолдау, кәсіпкерлерді қорғау. Қазақстан Республикасы Ұлттық кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлерге қызмет көрсету, олардың кәсібін аз уақытта икемдеп, кедергісіз үйіріп әкетуіне барынша жағдай жасауды мақсат етіп қойғаны белгілі. Бизнес жоспарды жасау, банктермен жұмыста көмек беру, бухгалтерияны жүргізу, веб-сайтты дайындау, заңды қызметтер сияқты кәсіпкерлерді қолдау орталығындағы қызмет түрлері көрсетіледі. Бұл қызметтерді қаламыздың кәсіпкерлері еш кедергісіз ала алады. Тағы бір айта кететін жайт колл-центр. Байланыс орталығына кәсіпкер бизнеске байланысты кез келген сұрақпен хабарласа алады. Өкінішке орай, қала кәсіпкерлері бұл қызметті қолданбай келеді. Жақын келешекте бұл мүмкіндікті кәсіпкерлеріміз пайдаланар деген үмітіміз бар. Гүлжан Махамбетқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.